Остай достар мүлде аз болады. Бас қосқанда көп Берекет болсын әңгіме деймін. қозғалады. Босағасына періште алып, төріне қыдыр қонсын. Енді біздер дейтін сенің туған күніңе келіп қалып жатырық. Дастархан байлығын, дендеріңнің саулығын берсін бәріңізге де. Өте қуаныштымын сіздердің бәрін аман есен көргенімізге. Мына Нағима мен менің арамызда дейтін бір ат бар да. Иә. Бір апта? Бір ат, атқа ортақпыз. Мысалға, менің әкем Нағым, Нағима. А Нағым, сол Нағым деген сөздің мағынасын қандай? Әркім өзінің атын білу керек қой, мағынасын. Ол дейтін фи жәннатин нағим дейді. Айтады ғой. Арабша ол дейтін нағым жәннатында деген сөз. Яғни жәннаттың аты, жеті көк қабаттың астындағы жеті жәннаттың бірі Нағым жәннаты деп атайды. Екеуміз сондықтан дейтін бір кісінің баласындай болып жүрік қой. Туған күнімізде егіздей болып тұр қой даже. Иә. Туған күнімізде арамыз дейтін бір жұма. Аха, аха. Алла қаласа, біздің келесі 21 біз де сол 65 жасқа келеміз. Астан Аман кейін есен. жасап жіберейік сразу, жалғыз. Жалғастырайық. Енді ерте жасауға болмайды дейді ғой туған күн. Солай. Сондықтан 21-інде күтеміз сіздердің Демалып алайық. бәріңізді. Иә. Үйде ме, үйге? Үйге. Ой, молодец. Күндіз де? Ресторанға жасады ғой. Истоминаны аласың. Өзінікін ресторанға жасады ғой. Е, 63-ті мен де жасадым ғой. 63 жасады ғой. Біздер шақырған жоқ. Сен Е, келмей- Бәрін шақырдық. Келем, келем деп келмей қалдың ғой. Бәрін шақырдық. Біздер болдық. Біздер болдық. Енді бір шаруашылық. Болдық қой бәріміз. Болдық. Түгел шақырылдыңдар, келмеген өздерің Рахмет көрмесе. шақырғанға, туған күніңе. Біздер есіне қалдық қой онда. Гүлмаш та келген жоқ. Е, сонан басқа, ей, бірдеңе киіп барамын ғой. Ватсапқа мен жаздым, кімнің келетінін, кімнің келмейтінін деп. Нағима Өздері дейтін бармадыңдар ғой. Рахмет, рахмет. осы кісілер келеді деп маған жіберді, сосын барып мен соны Мен қалай бармай қалдым? Не может быть, мен Оралда болдым, мен баруым керек. Кім жібермейді мені? Білмеймін. Форма жоқ мен. Жақсы. Ұстамай. Ештеңе етпес, ештеңе етпес. Құрбы құрдастарының ортасында Столдарын аман бос ойнап тұтып күліп жүруге жазсын бәрімізге де. Әумин. Балдарымыздың қызығын көрейік, солар немере жебендерге жұбанып жүре берейік. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын дейміз. Біріншіден, бірінші байлық денсаулық қой. Дендерің сау болып, осылай ойнап күліп жүруге нәсіп етсін Алла Тағала. Сол үшін алып қойыңдар. Ой, рахмет. Ей, мен румфым далада қалып қойды ғой. Ал давайте бәріміз тұрмыз. Құтты қонысыңыз қайырымен болсын бірге. Жасыңыз ұзағынан болсын. Алдым, Ғұмырлы жас, денсаулық, басыңа амандық, айналаң қоршаған өзіңнің жақын туыстарың барлығы аман болып, төрт құлағың тегіс болсын дегім келеді. Осында отырған баршаңызға дендеріңе саулық берсін. Қазіргі біздің шағымызда бізге керегі ең байлық ол тек қана денсаулық, сондықтан дендерің сау болсын. Бақытты болыңдар. Рахмет. Көп рахмет. А, мына подаркамыз дейтін, өзің қалағаныңды аласың ғой. Осындай заманға жеттік қой, қазір өзіміз үйге баратын. Қашан Самообслуживание ма? Иә, Айсұлу ғой, құймай отыр. иә, соны айтамын. Құрдаспыз, құрдаспыз дейді. Мен де бақырышқыш. Не мен мынандайға үйренбеген. Болмайды стеклянный. Нағима, міне әлдеқандай болып отырады, 59-жылы кім дерді осы түгелдерді. Е, мынаған дейтін неше кісі бар, сонша трубка салып қоятынсың ғой. Сол. Жылдардың еркіне бағындым, жылдарға қол создым. Да погоди, на вот. Аман деген өлең шығар. Мәдина апам. Жерде қалдырдым. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жаным, шынарым ай, сен мөлдірсің, еркем, тау бұлағындай. Сен мөлдірсің, еркем, тау бұлағындай. Жол жатыр шақырып алдыңда, өмірді ұсынып шаттығын. Білмеймін, бой жетіп қалдың ба, жасымда жоқ бұрын. Оқи бер мына. Қандай жарқын арманымсың, қандай жаман шынарым ай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Ой, жарайсыңдар. Нағима, қарлы дастарханың болсын, туған күнің құтты болсын, жастан жасқа тола бер, сау болып, балдарың, немере жиендерің қызығын көре беріңдер. Жастарға бәріңе де амандық тілеймін, саулық. Сүт ұстамаймын. Бәрің немере жиендерің қызығын көріңдер. Әумин. Ғалияны 49 жылдан бері жаңа көріп жатырмын, мектеп бітіргелі қуаныштымын. Осылай бәрің жұптарың жазылмай, аман есен жүре беріңдер. Рахмет. Осындай жиындарда, тойда қалмай бір біріңнен.